қырғызстан мен тәжікстан шекарасында жағдай қайта шиеленсе бастады бұл туралы қырғызстанның ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі хабарлады ақпарға қарағанда тәжікстан тарапы қырғызстанның 1000 метр аумағына кіріп ош облысының чон алай ауданындағы унжу бұлақ мекенінде контейнер қойған және шекара маңына әскери мен техникасын шоғырландыра бастаған қырғыз шекаралары жағдай ушықпау үшін күш шалағанымен тәжікстан шекара өкілдері жауап бермей жатқанын айтады осыған байланысты шекарадағы жасақтарын күшейтілген режимге көшірген және мәселені шешу үшін екі ел арасындағы шекараны белгілеу бойынша қырғыз делегациясының басшысы мен үкімет өкілдері оқиға орына аттанды